Аймақ жаңалықтарына ойсақ, білімді ұрпақ, кемел келешек, білім саласындағы тың бастамалар мен жаңашылдықтан қалыс қалуға болмайды. Өйткені жаңа технологиялар күн санап дамыған қоғамда өскелең ұрпақ білімі соған сай болған абзал. Әсіресе IT саласында дамытуға басымдық беру қажет. Сонымен қатар көп балалы отбасындағы балалар мектепке дейінгі білім мекемелеріне тегін барулары керек. Осы және өзге де мәселелер сала мамандарының басын қосқан жиын барысында талқыланды. Облыстық білім беру басқармасы мамандарының мәліметі бойынша өңірде мектепке дейінгі білім беретін 200-ден аса балабақша бар. Оның 88-і жекеменшік мекеме. Сонымен қатар осы бағытта 180 шағын орталық жұмыс істейді. Биыл 2000-ға жуық бала мектепке дейінгі тәрбие беретін мекеме тәрбиеленушілер қатарына қосылады. Бұл туралы облыс әкімі Ермек Көшербаевтың қатысуымен өткен жиында айтылды. Бұдан бөлек мектеп және колледж түлектерінің білім деңгейін жетілдіру мақсатында жаңа технологияларды қолданысқа енгізу жайы сөз болды. Тіл меңгеруде жаңа әдістемелер қажеттігі айтылды. Агросекторды дамыту мақсатында білікті маман дайындау бүгінгі күн тәртібінде тұрған маңызды шаруаның бірі. Сондай-ақ осы бағытқа негізделген жоспар құру бүгінгі күн қажеттілігі. Ауыл шаруашылығы саласы қарқынды түрде цифрландырылуда. Егер олар уақыт өткізбей бағдарламаны ауыстырмаса, жаңашылдық енгізбесе түлектері көп нәрседен артқа қалып қояр анық. Жиында сөз болған тағы бір мәселе балалар мен жасөспірімдер арасында қорқыту бопсалау. Бұл мәселені шешу үшін мектеп психологтары, құқық қорғау органдары мен үкіметтік емес ұйым өкілдерін тарту керек. Санға емес сапаға жұмыс істеу маңызды деген аймақ басшысы бала тәрбиесі бірінші орында болу керектігін алға тартты. Алдымен тәрбие болу керек, одан кейін білім болу керек. Мәдениет болмаса білім болмайды. Мәдениетсіз кісі ешнәрсе істей алмайды деп жаңағы оның бәріне деп ойлайсыз, жүйеде ойлайсыз. Балалардың бүгінгі күнде көп нәрсені білмейтінін ата-аналардың балаларға деген уақытының жоқтылығы. Жаңа айтты ғой, қолдарына беріп қоямыз ұялы телефонды, сонымен ғана қоямыз деп. Балаға тәрбие беру енді ол үшін көп көңіл бөлу керек, баланы ести білу керек. Тындай болу керек, баламен әңгілесу керек. Бұл жиында ерекше қажеттіліктері бар балалардың мәселесі де шет қалмады. Күтім жасау, білім алуына қолайлы жағдай туғызу арқылы қоғамның толыққанды мүшесі екендіктерін сезіндіру маңызды. Салтанат Кеңесбекқызы, Тамирис Қабаева, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.